Мойындайықшы, біз көп әрекетті ойланбай жасаймыз. Төлей алмайтын несие аламыз, қарызға батамыз, кейде ақшамызды есепсіз жерге шашамыз. Алайда көп адам шашылған шығын өзінің ішкі бейнесі екенін ойламайды. Біреулер баланы өмір гүлі санайды. Тағы біреулер мұңсыз қарттықты қамтамасыз ететін инвестиция деп ойлайды. Кімдікі дұрыс? Таразыға салуды сізге қалдырайық. Мен тек бір нәрсені ғана білемін. Әрбір ата-ана балаларына қаржылық тәрбие беруге міндетті. Ақша туралы білім барлық нәрсенің кілті. Өткен жылы экономикалық серіктестік және даму ұйымы қызық дерек ұсынды. Мұнда еліміздегі ересек тұрғындар қаржылық сауаты жағынан 41% құраған. Жалпы ТМД елдерінің барлығының да көрсеткіші 50%-дан аспайды. Қаржылық сауаты жағынан көршілер жатқан Ресей халқының өзі 45% көрсеткіште болған. Ал ақша мен тіл табысу жағынан тәжікстандықтардың тәжірибесі аз екені анықталған. Бұл рейтингті жасау барысында халықтың қаржы құралдарын білуі, жеке қаражатын басқара алуы және өзі тұратын мемлекеттің қаржы жүйесі туралы білетіні есепке алынған. Кез келген сарапшы қаржылық сауаттылықтың негізі отбасында қалыптасатынын айтады. Көп жағдайда ата-аналар өздерінің білгенімен бөлісіп, барынша дұрыс тәрбие беруге тырысады. Оқитын балаға, мысалға, 500 теңге немесе 200 теңге жетеді деп ойлаймын. Если мен ата-ана болсам, 500 теңге берер едім. 500 теңгені бастау керек. Шамамен 45 теңге жер. Кемінде 500 теңге береміз мысалы балаларға. Тамағына, жолына. Бір пирожок 250, самса 250. Столовыйдың өзінде пирожки минимальный 150 теңге тұрады. И напитығың бар, тоже 200 теңге, уже 150 теңге. Санағанда күнде 500 теңге, аптасын 20 күнде 500 санағанда. Я 10 мыңдай жетіп қалады айына бір балаға. Аптасына 1 мың теңге кететін шығар. Бірден енді 100 мың деп айта алмай, минимум 50 мың саламын. Баламнан аямаймын, өйткені единицасы болады. Көбірек беруге болмайды балаларға. Ол еркеліп кетеді, бала үйренбейді. Они ойлайды, что үйде ақша көп. Мысалға 16 жастан бастап, оларға енді күніне 1000 теңге жетеді деп ойлаймын. Күнделікті 1000 теңге керек ересек балаға. Енді жоғары сыныптарға оқитын балаларға енді жалпы тестке дайындық қана мынау. Оған бір 5000 теңге керек. Үлкен кластарға ақша бермеу керек. Олар бұзылып қаңғып кетеді. Бірінші класстан максимум 5-ші класқа дейін балаларға. А одан жоғары балаларға беруім керек жоқ. Дүниемен ақша беріп, ондайға менше үйреткен дұрыс емес. Артық ақша берудің керегі жоқ, ол басқа керек емес заттарға жұмсап жүреді. Толығымен келсем, қазіргі жастар көбісі ақшаны бет алды құртады. Оны жастайынан үйреткен дұрыс деп ойлаймын, өйткені қазір мектеп жасқа толмай машина алып береді ата-аналар. Бұл жерде ата-аналардың ең басты сабағы үйрететін сол кісілер деп ойлаймын. Оларды кішкентайынан, жастайынан үйрету керек. Үйрету керек баланы. Қалай ақша келеді, қалай ақша жұмсалады. Сымбат екі бала тәрбиелеп отыр. Рауан 11-де, ал Жалғас 10-да. Барлық нәрсені сөзбен емес, іспен көрсетуге тырысады. Балаларына кішкентай кезінен бастап ақшаның не екенін, оның қайдан келетінін дұрыс жұмсау керектігін түсіндіреді. Себебі әдет бала кезден қалыптасады. Кейін кеш болады дейді ол. Титтайынан айтып, саналарына жетілдіріп, айтып отырғаннан кейін өздері ақшаны көп жұмсамайды. Кейбір балаларды көресің, дүкенге барасың, маманан алып бер деп жылап-жылап нетеді. Мен айтам балалар, бүгін осын алса, келе шол басқа нәрсе аламыз. Сол сияқты олар мен көп қинай қоймайды, маған анау керек, маған мынау керек деп ақшаны үнемдеуді біледі. Өздерінде дүкенге жүресің, нан сүт алып келген кезде сағыз кәмпит алып қоймайды. Рауан анасы берген ақша мен жұмыртқа сатқан табысын үнемдеп, өзіне қажетті затты сатып алады. Қазірдің өзінде болашағына қатысты үлкен жоспар да бар. Мынау мен қолдықшам. Мына қолдықшаға жұмыртқа сатқан ақшамды салам. Ақша жинағанда ешкім білмейді. Бұл туралы ол секрет. Соны Анжелы телефон алып, оған бонусқа Powerbank берген. Соған өте қуандым.
Өйткені Powerbank-қа ақша құртпадым. Өйткені оны бонусқа берді. Мен 16 жасқа толғанда карантин біткенде Кореяға барын деп тұрмын. Сояқта мектебімді бітірін деп отырмын. Студентка болан деп отырмын. Сояқта жұмысқа кіретін шығармын. Оңтүстік Корея кішкентай Рауанның жүрегін дорамалармен жаулаған болса, інісі жалғас Майнкрафт ойынның батыры көрінеді. Ойын әлемінде өмір сүріп, бәрін өзі тауып қиялындағы нәрсені құрастырады. Ғимарат салу үшін құм жинап кірпіш құяты өмірде өздерінде де бар. Үй жануарларының асуын әзірлеп, қорын жасап, күтіп баптайды. Майнкрафта сиыр бар, сиырды сауамыз, тамақ беріп, сөйтіп асыраймыз. Рауан екеміз сол ойынды бірге ойнағамыз, сол кезде тауыққа қараймыз, тауық қаш кетсе тауық тістап аламыз. Бір қуантарлығы балалар көз майын тауысып гаджеттің алдында көп отырмайды. Өйткені өздерінің де шаруасына қатысты жұмысы көп. Үйде мал жан бар дегендей. Рауан жалғас ешкілерге су беріп, қазір түсінген чай ішіп алған, шөп салайық. Жарай ма? Мен балаларға кішкентай кезден қаражат жұмсау, көп жұмсауға болмайтынын түсіндіріп келе жатырмын. Ақшаны жинаса үлкен заттар алуға болатынын айтып жатырмын. Бір бала апан алып бердім, өздері бағып өсіріп, жұмыртқасын сатып жүр. Ешкі алдық, ешкінің сүттерін сатып, сөйтіп. Қазір өздерінің қалтасына берген ақшаны да жинап, солай өздерінің жинағанды ақшаны өндіруді үйреніп қалды. Жалғас пен Рауанның әрекеттерінде қаржылық сауаттылыққа бағыт алған адамның белгілері байқалады. Алайда бұның бәрі тұрмыстық деңгейдегі қаржылық сауаттылықтың белгісі. Мысалы, анасы белгілі бір деңгейде енді өмірлік тәжірибе жинады, қаржыны қалай жинау керек, қалай жұмсау керек дегенге қатысты. Сол дағдыларын балаларына бергісі келеді. Күнделікті өмір барысында айтып отырады, мысалы, дүкенге барғанда ақшаны дұрыстап есеп айырыс, біздің қаржылық шығынымыз мынадан асып кетпеуі керек деген сияқты. Киімді артық дұрыс сапалысын таңдайық, үнемдейік деген сияқты күнделікті өзінің ақыл кеңесін айтып отырады. Бірақ бұл қаржылық сауаттылыққа бағытталған тәрбие емес. Бұл кәдімгі тұрмыстық деңгейдегі тәрбие деп айтуға болады. Қазір өзіміз үйден жазып аламыз, қағазға нан, сүт, құрт деген сияқты нәрселер керек кезде. Соларды алады, сүсінген сұрайды. Мама, осыны алсақ бола ма? Осы жол қазал алсақ бола ма? Келеш ол басқа нәрсе. Ананты жим, ананты жим, ананты алғым келеді деп олай айтпайды ешқашан. Мен жұмысқа кеткен кезде өздері барып, балалармен қызықтан көп ұсақ түйек нәрсе алып қойған кезі болған. Сағыз, кәмпит, майда шүйде. Сонымен ақырында байып түсіндірім, қазір жейсің тісің ауырады. Ертең стоматологқа барамыз тіс дәрігеріне. Онан алғанша, одан да үлкенде нәрсе алған тиімді екенін түсіндіріп айттым, одан кейін жаратқан жоқ. Мысалы, енді Жалғас пен Рауанның қаржылық сауаттылық деңгейі туралы, немесе қаржылық сауаттылыққа қатысты қолданып жүрген дағдыларына тоқталсақ, ойындарды ойнау барысында қаржылық дағдыларды үйрене бастауы, немесе Рауан екеуінің сатып алған тауықтарының жұмыртқасын көршілеріне сатуы, және Рауанның болашақта Кореяға барсам деген арманының пайда болуы, бұл өте жақсы нәрсе. Бірақ бұл жерде осы армандарын ары қарай толыққанды мақсатты түрде жүзеге асыруға белгілі бір деңгейде мына қаржылық мотивация жетпей тұр екеуіне. Және отбасында қаржылық құралдарды пайдалану деген нәрсені мен онша байқамай тұрмын. Және екінші нәрсе, мына тауықты баққан кезде жұмыртқасын сатуды нақты бір бизнес жоспар, кішігірім бизнес жоспар жасап, күніне мысалы 20 жұмыртқа сатамын, одан мен мысалы кем дегенде 1000 теңге табыс табуым керек деген сияқты белгілі бір кішігірім мақсат қою керек. Және ол тауықты енді өздігінен бағып сата беру деген мәселе болмай, ол балаларға ары қарай мотивация болу керек. Сол үшін ол тауықты жұмыртқасынан түскен пайдаға саған 3 айдан кейін планшет алып беремін. 5 айдан кейін велосипед алып беремін. Және сені спорт секциясына беремін, содан осы табыстан төленеді деген сияқты мақсаттар қойса, бұл орындалатын дүние. Тағы бір айта кететін нәрсе Рауанның Кореяға барам деген арманы. Рауан Кореяға бару үшін қазірден бастап депозит ашып қойса. Қазір балаларға арналған депозиттер бар. Сол депозитті ашып қойып,
пайдалансу жерге қаржы жинауға болады. Мектеп кезінде қалта ақшасын 500 теңге берем, обеті бар, қосымша сабақтарына қатса соның арасында. Содан өздері қалталарына үнемдеп үнемдеп жинайтын кездері болады. Бағдагүл Ерғали, қаржыгер. Азаматтардың қаржылық сауаттылығын артыру мақсатында арнайы дәрістер жүргізеді. Зерттеулер отбасы мүшелерінің қаржылық сауаттылығына бағытталған. Қалта ақшасын пайдаланған кезде, пайдаланар алдында балаларға түсіндіру керек. Қойын дәптерге жазып, жоспарлап алдын ала, не сатып алатынын жазса, кейінгі қалған ақшасын жинақтаса, өзіне керек ойыншық немесе қолөнерге пайдаланатын, тағы басқаларға пайдаланатын көптеу ақша, ірі ақша керек болса, соған жинауына болатын үйреткен дұрыс. Психологтардың айтуынша, бұлардың барлығы баланың психологиясына әсер етеді. Бұл тікелей қысым емес, бірақ жанама түрде жасалған қысым болады. Өйткені ұдайы ата-анасынан еститін, ол ақша жоқ, ақшаны үнемдеу керек, артық зат сатып алмау керек деген сияқты нәрселерді естіп өскен бала, ол санасына сіңіп қалады екен. Болашақта мысалы емін-еркін өзінің қаржысын жетіп тұрса да жұмсағысы келсе, ол жұмсай алмайды, өйткені бала күнде белгілі бір деңгейде шектеулер қалыптасып қалған. Зубайда Кененбаева, психоаналитик, Қазақстан Республикасы психологтар одағының мүшесі, тұңғыш президент елбасы қоры балалар үйінің тәрбиеленушілерімен және тәрбиешілерімен жұмыс істейді. Баланы үйдің жаңағы шығысын, қандай заттар керек екенін жоспарлап отырған кезде, ақша қай жаққа кететінін бәрін жоспарлаған кезде бала отыру керек. Кішкентай жастағы бала, 3-4 жастағы бала сол жерде отырып, соны тыңдап көру керек. Мына жаққа ақша кетті, мына жақтан ақша келді дегендей, барлығын жоспарлап әке-шеше айтып отырған кезде, бала соны тыңдап өсу керек. Сол кезде бала соны түсініп отырады, ол ақшаны құнын және жоспарлауды, ақша қай жаққа кететінін, қалай келетінін бала біліп отыру керек. Балаға қажетін алып беру үшін атана көп әбігерге түсіп жатады. Қаржы қаражатты дұрыс жұмсамау салдары ертең көптеген проблемаларға келіп соғуы мүмкін. Бірақ Нигора балаларының шығынын өзі қатаң қадағалап отырады. Қаржы жағынан қатал емеспін, бірақ кей кездері бәрін түсіндіріп отырамын. Маған балаларының қаржыдан қысылмай, меніңше кең болып өсуі маған өте маңызды. Мен қыздарыма, ұлдарыма осы ауылда ойнап жүргенде тәттілер алуға, өздеріне керек заттарын алуға ақша беріп тұрамын, 500 теңге, 1000 теңге берсем, үйге келгенде сұраймын, қанша жараттыңдар, не алдыңдар, не қойдыңдар деп, кассир сендерге дұрыс қайтарын ма қайтамын деп, сол сұрақтарға қойып өзім сол ата-ана деген сол түйсіктерді айтып балаға үйрету керек. Сол жағынан балаларға тәрбиелеп, үйретіп жүреміз. Бұл отбасыға мысал ретінде айтып кетсек болады. Жақында мен бір шетелдік отбасының мысалын көрдім, балаларға қаржылық тұрғыда тәрбие берудің. Балалардың бір бөлмесінде отбасының бюджетіне қатысты барлық кіріс шығындардың есебі жазылған. Және ол жерде ата-анасының кірісі қанша, және айлық коммуналдық шығындарға, басқа да шығындарға қанша жұмсалатын және жиналатын ақшаның көлемі жазылғанда, оның бір бұрышына нақты балаларға арналған шығындар қатысты есеп жазылып қойған. Ол жерде балалардың киіміне қанша кетеді, оқуына қанша кетеді, біліміне қанша ақша кетеді. Және осы айда балаларына қанша ақша жұмсап, ойыншық сатып алу керек, керекті жарақ жабдықтарын сатып алу керек деген шығын есебі тұрады. Сол кіріс шығыс есебін көріп өскен бала және өзіне ата-анасының қанша инвестиция қаражат салып жатқанын көрген бала, ол міндетті түрде қаржылық сауаттылыққа өздігінен бейімделеді. Нигора балаларға не керек екенін жақсы білгендіктен, дұрыс затты қалай таңдау жағын үнемі түсіндіріп отырады. Сондай-ақ баға сапа қатынасы туралы да жиі айтады. Әсем мен Мерей сауданы көбінесе анасының бақылауында жасайды.
мен қыздарыма сапалы заттарды алуға кеңес беремін. Қазіргі заманда өте жеңілдікпен беріп жатқан заттарда бар. Смартфондар, ноутбуктар, сол жеңілдікпен беріп жатқан заттарды мен түсіндіріп айтып отыруға тырысамын. Бірақ азық-түлікке келгенде уақытына, мерзіміне қарауға кеңес беремін. Сапалы өнімдер ол ақшасы да, бағасы да өнімді жақсы болады. Сол жағында айтып отырамын, түсіндіріп. Егора ханымға айтатын нәрсем, ол қыздардың қаржылық тәрбиесіне қатысты нақты жоспар жасау. Ол баланың қасында отырып, әкесімен немесе отбасының басқа да мүшелерімен бірге жалпы қаржылық шығындарды, қаржылық кірісті, болашақтағы инвестициялық мақсаттарды бірге отырып талқылау. Және оның ішінде балаларына да сөз беріп, түсіндіріп айта кету. Бұндай ақпараттарды сіңіріп өскен балалар болашақта қаржылық тұрғыда сауатты болуына әбден мүмкіндігі бар. Әсем, Мерей, маған дастырхан жайуға көмектесіңдерші? Жарайды, анашым. Жандос, ұлым, кітаптарын жинай ғой. Дастырхан жаямыз. Отырыстарда қыздарым өздерінің өнерлерін көрсетіп, әнін айтып, домбырасын тартып, көпшілікті қуантып отырады. Көпшілік өздерінің ықыласын білдіріп, ақшасын беріп атады. Олар қуанып, жаңағы өздерінің қобдишасына салып. Бұл біздің ақша салатын қобдишамыз. Бұған біз өзіміздің ақшаларымызды саламыз. Өзіміз өнер көрсеткенде бізге қонақтар өнерімізге тәнті болып, бізге ақша береді, соны осының ішіне салып қоямыз. Сосын біздің қобдишадағы ақшаларды бауыр туысқандарымыздың туған күні болған кезде сыйлық беріп жаратамыз. Дүкенге барған кезде біз өзіміз не алғымыз келеді, соны аламыз, қалған ақшаны осыған кезде салып қоямыз. Енді қобдишадағы ақшаны көп жағдайда ойыншық керек болған кезде, бір тәттіге ақша жетпей тұрған кезде алып жұмсап қоятымыз ол қалыпты нәрсе. Ал егер сіз мысалы арнайы балаларға арналған депозитті банктен ашып салып отырсаңыз, 11-ші сыныпқа дейін мысалы ол белгілі бір қомақты қаражат жиналады. Және ол жерде нақты бір мақсат қойсаңыздар. Қыздардың болашақта білім алуына, шетелге саяхаттауына деген сияқты мақсаттармен. Және оны тұрақты түрде ай сайын толықтырып отыру керек. Және мұны Әсем мен Мерейге түсіндіріп айтып отырған дұрыс. Ақшаның маңызын, ақша оңайлықпен келмейді. Соны айтып отырамын. Ақша еңбекпен келіп жатыр. Соларды айтып отырып түсіндіреміз. Мысалға қыздарым, ұлдарым өнерге, әнге, домбыраға, биге қатысады. Сол қаражатты да айтып, түсіндіріп отырамын. Өнеріне, әнге ақша жаратып отқан екен, сол өнерін жақсылап орындау үшін. Қызыма домбыра сабағынан дәріс беретін мұғаліміне де ақша мен ақылы үйретіп отқан, сол өнерін дәрісін бағалап, құрметтеуін соларды айтып отырамын. Балаларға иә дұрыс қаржылық сауаттылыққа үйрету керек, ақшаны басқару, ұстауды үйрету керек. Мысалы, Негора ханымның өте дұрыс істеп отырған жері, ол қыздарына өнер мектебінде өнер саласына баулып, және соны туыстарының тойларында өнер көрсету арқылы кішкентай болса да бір мотивация түрінде, қолына ұстатқан қаражат түрінде кішкентай болса да мотивация беріп жатыр. Бұл өте дұрыс нәрсе. Осы өнер саласында ары қарай да қызығатын болса, осы салаға көбірек инвестиция салу, жеке мұғалім жалдау, сол арқылы болашақта қыздардың өмірінде нақты осы өнері табыс көзіне айналдыруына мүмкіндік жасау керек. Сондықтан бұны да баланың болашағына салынып жатқан қаражатты, оны да болашақтағы баламның қаржылық мүмкіндіктерінің, қаржылық әлеуетінің артуына, қаржылық сауатының артуына жасалып отырған мүмкіндік деп есептеуді қажет деп санаймын. Қазақстанда баланың қаржылық сауаты туралы соңғы 15-10 жылда айтыла бастаса, дамыған елдердің бірқатары бұл жағын мемлекеттік деңгейде шешіп алған.
Мәселен, Германияда баланың күнделікті шығыны заңмен бекітілген. Ақшаның көлемі баланың жасына қарайды. 6 жастағы бала 50 евроцент алса, 15 жастағы баланың шығыны 50 евроға дейін өседі. Швецияда жақсы оқыған балаға 16 жасқа дейін әр ай сайын 1050 кроннан төленіп тұрады. Бірақ бұл қаржыны олардың ата-анасы алады екен. Британдық ата-аналар балалық шақтан айырмау үшін балалардың ақшамен қарым-қатынас жасауына аса ықпал таныта қоймайтын көрінеді. Бірақ ақша жинайтын сандықшалар сыйлап, оған шығындарына берілетін ақшаны салып қоюды ұсынады. Әр адам жеке өзі шешім қабылдап, оның салдарына жауап бере алу керек. Сонымен қатар бұл қасиетті отбасына да үйрету маңызды. Мысалы, балабақшаға баратын балаңызға ең қарапайым нәрседен бастап үйретіңіз. Мынандай кубиктер жиынтығын алып беріңіз және ойыншықтың ақысын бөліп төлеуді нақты мысалдармен көрсетіңіз. Мысалы, бағасы 1500 теңге деп тұрған ойыншық көлікті алайық. Балаңыздан оны қандай ақшамен төлеуге болатынын сұрап, бірге талқылаңыз. Ол 1000 теңге және 500 теңге болуы мүмкін, немесе 100 теңгелік 15 тиын. Болмаса, сатушыға 2000 теңге беріп, 500 теңге қайтарымын алуға болады. Бала үшін бұл экономика негіздер ғана емес, өте жақсы логикалық есепте болады. Отбасылық бюджетті бөлудің бір оңай тәсілі бар, ол 50, 30, 20 дейміз. 50 бұл өте маңызды заттарға, онсыз біз өмір сүре алмайтын отбасылыққа қажет заттарға қоямыз. 30% жаңағыдай қосымша ойын сауыққа, саяхатқа және тағы басқаларға пайдаланамыз. Және 20% біз жинақтап отырамыз. Ол ойда жоқ, біз ойламаған жерден бір шығыстар келіп қалады, шығын ақша жұмсау керек болады, сондай ға пайдаланымыз. Және де бұны жинағаннан кейін біз ол ақшаны, егер де ойда жоқ шығындар болмаса, біз оларды ірі үйге тұрмысымызға қажетті заттар сатып алуға пайдаланамыз. Балалардың қаржылық сауаттылығы атана үшін ғана емес, нарық үшін де маңызды мәселе. Өйткені өскелең ұрпақ қаржылық қызметтерді тұтынушы. 2014 жылы Дүниежүзілік банк балалар мен жасөспірімдер үшін арналған өнімдерге қойылатын негізгі талаптарды нақтылады. Ол қолжетімділік, бақылау, қаржылық ынталандыру, қауіпсіздік, қаржылық білім. Балалардың қаржылық сауаттылығын арттыру үшін көптеген кітаптар мен фильмдер бар. Кітаптардың бірі негізгісін мен мына жерге жазып қойдым. Ол «Мани» немесе «Ақша әліппесі». Бұның авторы Бодо Шефер. Және Роберт Киосакидің атақты өте жақсы кітабы бар «Бай әке» және «Кедей әке». Бұл жасөспірімдерге арналған. Және «Бизнес әліппесі» деген ресейлік жазушының кітабы бар. Мұнда барлығы түсінікті қылып жазылған. Және сенің қаражатың жоспарла, жина және ақылмен жұмса деген өте тамаша кітап бар. Мұнда кейіпкер, басты кейіпкер гномдар әлеміне түсіп, қалай кәсіпкерлікпен айналысу жөнінде, қалай ақшаны жұмсау, қалай жинауға болатын жөнінде өте тамаша жазылған. Өте тамаша фильмдер бар. Мысалға миллиардқа арналған «Тинейджер» деген, ол бұның кейіпкерлері өмірде бар адамдардан алынған. «Форест Гамп» деген кино бар. Қазақстан банктері жас тұтынушыларға қызмет көрсете алады, яғни ата-ана баласына ақша аударып, әмиян мен функциясы шектеулі карталар арқылы баланың шығындарын қадағалай алады. Сондай-ақ балаларға тапсырма беру арқылы ақша табуды ұсынатын арнайы қосымшалар да бар. Бірақ біздің елдің заңнамасы 18 жасқа толмаған жасөспірімдерге банктің толыққанды клиенті болуға мүмкіндік бермейтінін есте ұстаған жөн. Және де ақша келеді деп мына айтып отырым. 5-6 жастағы балаға әкешесі мен жұмыс жасап, жаңағы карточкасы болса, карточкаға жаңағы кәдімгідей қағаз ақшамен келетін болса, соны балаға түсіндіріп айтып отыру керек. Мен мынанша аламын, ол карточкаға түседі, жоқ болмаса мұны мен алып келдім. Одан кейін бәріміз отбасымен отырып, оны жоспарлаймыз. Жұмыс істегеннен кейін ақша келетінін түсініп отыру керек. Балаңызға қаржылық тәрбие бере алмадым деп уайымдап жүрсіз бе? Алаңдамаңыз. Бастысы негізін салу, қаржыға қызығушылығын ояту, ал қалғаны техниканың ісі.
Кейбір мектептер оқу жоспарына экономика негіздері пәнін енгізіп жатыр. Сондай-ақ интернеттен жасөспірімдерге арналған кәсіпкерлік бағдарламаларды табуға болады. Және шынымен іздеген адамға YouTube желісінде миллиондаған үйретуші роликтер бар. Сондықтан уақытты созбай іске кірісіңіз. Сіздермен бірге болған Ербол Азамбек, сіздің жеке қаржы кеңесшіңіз. Аман сау болыңыздар.